Атырау облысы Жылыой ауданындағы дарынды оқушылар талапқа сай келмейтін мектепте тұрып оқуға мәжбүр. Білім ошағында кең жатақхана мен асхана тіпті жуынатын бөлмеде қарастырылмаған. Әрі лицейдің 10 шақты жылдан бері бірде бір рет күрделі жөндеуден өтпегені мәселені одан бетер ушықтырып тұр. ...2009 жылы орта мектеп ретінде ашылған білім ошағы 5 жылдан кейін дарынды балаларға берілді. 100 оқушыға шақталған ағарту ордасында қазір 230 ұлан оқиды. 50-і Атырау қаласынан қатынайды. 32 мұғалім жұмыс істейді. Бір өкініштісі оларға жасалған жағдай сын көтермейді. Нысан талапқа сай емес, ғимараттың өзі тозып тұр. Салынғаннан бері күрделі жөндеу көрмеген. Құбыр жүйесі әбден ескірген. Мектеп әкімшілігі жылда артық шығынға батып, бүлінген жерлерді өздері жөндейді. Алайда жамап жасқағаннан келіп кетер пайда аз. Сылақтар сыпырылып түсіп жатыр. Мұнда арнай жатақхана да жоқ. Соның кесірінен ғимараттағы 25 сыныптың 14-і, яғни 3-ші қабат түгелдей жатын бөлмеге айналған. Бір кабинетте 16 баладан жатады. Көп баланы бір бөлмеде қалуы ол дарынды балаларға тынығып ертеңгі сабағына нық дайындалуына кері әсерін тигізіп отыр. Асхананың да оңып тұрғаны шамалы. Балалар күніне 5 рет 2 ауысыммен тамақтанады. Құрылғылар тозған. 4 тоңазытқыш істен шыққан, ал бір пеш 2 жылдан бері жұмыс істемейді. Бас аспаздың осы проблемаларды айта бастаған сол еді, онысы директорға жақпай қалды. Сыйлық жетпейді проблема. Абыланаға барғанмын. Абыланаға барып жазған не тұрыпты, сұрандым абыланадан. Айтайын, сіз неге күшіңіз? Айтайын, ішке болмаса не үшін келдіңіз? Қалай не үшін келдіңіз? Ішке кірген мәселесі не керек саған? Неге керек? Мектеп қой бұл тұтас. Мектеп бөлек, бүгіне асхана бөлек болмайды ғой. Мысалы беремін ғой, беремін. Мектепке балалар жуынатын бөлмеде жоқ. 230 оқушы қолдан жасалған 10 душ кабинкасына суға түсіп жүр. Санитарлық талап ақсап тұр. Мәселе мұнымен шектелмейді. Мектеп айдалада орналасқан, қатынаса қиын, жол жоқ. Әрі ғимараттың ауласында балалар демалысы үшін ешқандай жағдай жасалмаған. Жол мәселесі бұл жерде өте қиын жағдай. Себебі таксистер көбі осы жолға байланысты келмейді. Қымбат сұрайды таксистердің көбі. Былай сабағымыз жақсы. Мектепті бастан аяқ күрделі жөндеуден өткізу үшін 1 миллиард 600 миллион теңгедей қаржы керек. Ішкі жағдай нашар. Нашар, разрат жоқ, нашар. Жөндеу керек, қажет етеді. ЖСХ-сыз дайын тұр. Егер облыс табылмаса, республикалық бюджеттен ақша береміз деген хабар бар. Жауаптылар осы жазда жөндеуді бастаймыз деп уәде беріп отыр. Демеушілер есебінен 300 орындық жатақхана салып беру жоспарланған. Бірақ нақты қашан екені белгісіз. Егер негізгі жұмыстар тағы кейінге қалатын болса, онда білім инновация қоры мектептегі таңдаулы деген үздік 22 ұстазды алып кететінін ескерткен. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Атырау облысынан.